Бекзат, сіз отыра беріңіз, мен оқып беремін, сізге де көріну керек. Ой, ұзақ қой кәдімгідей. Осы уақытқа дейін үндемей ештеңе айтпай келдім. Мен Бекзатты ешқандай да кешірген жоқпын. Вообще көзіме көрінбесін енді. Бұдан кейін эфирге де бармаймын. Таразға папаның алдына апару үшін солай эфирде әдейі кешірдім деп сөйледім. Папа да қызының құлағына сырға тағып, уәдесін беріп алып, басқа қызбен танысып, жұп болып, Алланың аузына алып, басы кеткен адамға қызын бермейтінін айтты. Эфирде отырып, мені отбасымен жамандайтын шығармаған уже бәрібір. Мен оның отбасы туралы ешқашан бір ауыз сөз жаман айтпағанмын. Ал ол даже айтуға аузым бармайды. Кешіргенде жоқ едім, ал енді вообще нақты нүктесі қойылды. Келесі. Неге олай жасадыңыз десеңіздер, мен папаның алдында, туыстарымның алдында уже өтірікші болып біттім. Біресе ойбай қосылдық, біресе ұрыстық, енді татуластық деп. Олар маған уже сенбейді де. Мен ғана жауап бере бергенше, ол да жауап берсін. Папаның сөздерін өз құлағымен естіп, мені жайыма қалдырсын дедім. Мен өз тарапым айтылған сөзді көтеремін, и оған өзім жауап беремін. Бірақ мен жақындарыма сөз келтірмеймін, оған жол бермеймін. Дүние өртеніп кетсе де, мүлдем тұрмысқа шықпай қалсам да, менің отбасым ол менің барым. Оларды ренжітуге ешкімге жол бермеймін дейді. Отбасын тілдеген мәселе, әкесі жайлы ауыр айттыңыз ба? Неге бұндай сөздер? Жоқ, Жанна ханым, әкесі емес, әкесі керісінше кәдімгідей жақсы адам, мамасы да жақсы адам. Отбасы онда өзінің сестрасы бар, және бір әпкесі бар. Біз сол жерде сөйлесіп тұрсақ, басқа біреулер постоянно оған звондайды да, айтады, бұл айтады, ақырке, ана кімнің ана ұлы бар еді, біздің екі қыз толық кемейді, сені соған берік деп едік дейді. Мен айтамын, ол соны естіп тұрып, сонымен менің көзімше сөйлесіп тұр, мен оның папасы, мамасымен сөйлесіп тұрмын, ол басқа әпкесімен сондай жағдайды сөйлесіп тұр, айтамын, менің көзімше олай сөйлеспедім. Сол жерде даже мамасы, папасы тұрса да, мен кішкене соны ауыр сөйледім, сен менің көзімше ондай нәрсені айтпасыш, ол сөйлесіп, жоқ әпкемен, әлі басқа рағатыңызға дайын емес, манаған дайын емес, мынаған дайын, сен менімен айырысып бітіп басқа рағатыңызға қашан дайындаласың сонда? Сондай ойың бар ма, ондай айтпа? Мен жақтан өйткені ешқандай туыс оны айтпайды, егер де даже болған мәселен менен үлкен ғой, сонда біз дұрыс түсіндік пе? Ақыркенің өткен жолы эфирге келген кезі де сізді кешірмеді, әдейі эфирде кешірдім деп сізді таразға алып кетіп, әкесінің алдына жығып беру болды ма басты мақсаты? Получается солай болып тұр ғой, Жанна ханым. Бекзат, сіз отыра беріңіз, мен оқып беремін, сізге де көріну керек.